Жамбыл жұртшылығының назарына жабдалы көркем фильм ұсынылды. Туынды белгілі жырау Алмас Алматовтың әңгімесінің желісімен түсірілген. Өмір тұрмысын суреттеген фильм қазақты бірлікке шақырып, адами қасиеттің парқын білуге үндейді. Режиссер қыз алып қашудың жергілікті тәртібімен оның заңға томпақ емес тұстарын тұспалдап жеткізген. Көрермендерге осы Евразия кинофестивалінің аясынан бастап көрсетіле бастады ғой. Біршама көрермен тапқан сияқты деп ойлаймын. Бұның прокаттық өмір енді басталды. Көрерменге қауысатын сәті енді болғандықтан нақты қазір баға беру қиын. Сценарий сәтті болды, сәтсіз болды деп айту қиын. Бұл уақыттың еншісінде нәрсе. Жандос Құсайыновтың әр фильмі көрерменді ынтықтыра отырып үлкен ой айтады. Астана парктың шағын кино залына жиналған халықтың көп болғаны соншалық, залда бос орын болмады. Нағыз көрермендік кино осындай аншлагпен өтсе керек. Көптен бері ел сағынды мұнда киноны. Мейірім, шабдалының иісі шығып тұрды. Бақшаның иісі шығып тұрды. Мейірімнің, қазақи болмыстың бір сағыныш келді жүрекке, көзге жас келді. Көптен бері бұлай болған жоқ еді, мұндай әсерге бөлінген жоқ еді. Жылап кетіп бара жатқан кісілер болды. Яғни жылау деген қазіргі заманда өте қиын. Оның кейін мынау кейіпкерлерді сүйіп қалу, кейіпкерлерді жақсы көріп қалу бұл режиссердің шеберлігі. Фильмнің әу бастағы мақсаты көрермен назары. Шабдалының соңғы кадры көз алдымыздан өткен соң тамашалағандар кейіпкерлердің актерлік шеберлігіне жоғары баға берді. Бұл жаңа туынды үшін жүлдеге бергісі жетістік. Бұл еңбекқорлықтың еңбектің жиынтығы. Шабдалы қарап отырсаңыз бір ғана жеміс, ал оның қаншалықты қандай баппен бапталып дайындалатыны сияқты, мына еңбекте фильмде сондай баппен дайындалған фильм. Идея ашық, ой анық, көрерменге ешқандай делдалсыз жетеді. Өйткені мен жанымда отырған көрермендердің пікірімен, көзқарасымен, жалпы өзім көзқарасымен байқап отырмын. Жаңағы біздің оңтүстігімнің өзіңіз жаңағы адамға сыйы ылтипаты қатты көрсетілді. Жаңағы айттым алғашқыда, Южане, Южане, мен да өзім северныймын, а юхқа күйге тиді маған. Қазір мысалы юх север жоқ, бірте-бірте біз өзіміз қазақшыға келіп жатырмыз. Алдағы уақытта Шабдалыны Шымкент пен қызылордалық тұрғындар тамашалап бағалай алады. Нұржан Жақсылық, Серік Сахан, Берік Мырзабай, Жамбыл облысы.